Сәлем достар, сіздермен Асия. Жұп-жұмсақ болып шығатын венский вафлидің рецептісін ұсынамын. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бөлме температурасында тұрған айранға жарты шай қасық ас содасын салып, жақсылап араластырып 5-10 минутқа қалдырамыз. Табамызға бір жұмыртқа және оның үстіне 4 ас қасық қант салып, венчикпен араластырамыз. Үстіне ертілген сары майды салып тағы да араластырамыз. Міне айран көпіріп көтеріліпті. Енді осыны табамызға құйып араластырамыз. Оның үстіне жарты шай қасық разрыхитель қосып араластырып, 2 бөлікке бөліп, видеода көрсетілгендей сұйық массамызға ұнды електен өткізіп қосамыз. Міне бізде осылай қою қамыр шықты, пирогтың қамыры секілді. Вафельницаны алдын ала қыздырып, әрқайсысына 2 ас қасықтан салып, одан көп салмаңыздар, себебі сыртына ағып кетеді. 3-4 минут пісіріп аламыз. Міне біздің үйдің балаларын сүйіп жақсы көретін венский вафли дайын болды. Өте жұп-жұмсақ болып шығады. Магазиннің тәтті печеньелеріне қарағанда өз қолыңызбен жасайсыз, пайдалырақ. Үстіне бал немесе варенье қосып жесеңіздер болады. Үй жағдайында нутелла, яғни шоколадный паста жасап қолданыңыздар. Толық жасалу жолын астына описанияға ссылкасын қалдырамын. Менің YouTube каналымда рецептісі бар. Видео ұнаса, каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.